Алматының 200-ден астам автобусына жүргізуші көмекшісі құрылғысы орнатылды. Бұл аппараттың көмегімен көлік жүргізушісі жолаушылардың оңай картасымен төлем жасағанын немесе ақша төлемегенін алдындағы экраннан біліп отырады. Ал бірінші және екінші топтағы зағип жандар бұдан былай қоғамдық көлікте тегін қатынайтын болады. Оларға жақын күндері Брайль қарпымен жасалған арнайы карта таратылады. Алматының муниципалды КАП 3 және жекеменшік талап автопаркіне тиесілі 200-ден астам автобусы жүргізуші көмекшісі құрылғысымен жабдықталды. Көлік тізгіншісі таңертең жұмысқа шыққанда бұл аппаратты өзінің картасының көмегімен іске қосып, жұмыс күн аяқталғанда ғана өшіреді. Мұнда қоғамдық көліктің жүріп өткен жолы және жолаушылардың оңай картасымен төлем жасағаны көрініп тұрады. Енді жол ақысын төлемей жалтарып кеткендердің жолы кесіледі. Мамандар жүргізуші көмекшісін 10 желтоқсанға дейін қаланың барлық қоғамдық көлігіне орнатуды жоспарлап отыр. Он сам будет объявлять остановки. Бұл құрылғы аялдамаларды қазақ және орыс тілінде хабарлайтын болады. Сондай-ақ оның көмегімен жүргізуші өзінің жүру графигін көріп отырады. Яғни кесте бойынша кешігіп жатқанын, немесе тез жүріп кеткенін біледі. Әрі құрылғы арқылы орталық диспетчерлік қызмет жүргізушімен тікелей байланысқа шыға алады. Бұдан былай Алматының бірінші және екінші топтағы зағип жандары қоғамдық көлікте тегін қатынайтын болады. Оларға Брайль қарпымен жасалған арнайы оңай картасы беріледі. Қалада 1000-ға жуық нашар көретін және зағип адам бар. Қазір олар белсенді түрде карталуға өтініш білдіріп, құжаттарын рәсімдеуге келіп жатыр екен. Екі күн ішінде жолаушылар көлігі басқармасына қажетті құжаттың жартысын дайындап үлгердік. Енді олар бізге арнайы карта әзірлеп береді. Қуантатыны зағип жандардың енді тегін жүретіндігі болып отыр. Бүгіннен бастап Алматының бірқатар муниципалдық қоғамдық көліктерінде электронды билет құрылғысы қазақ тілінде жұмыс жасай бастады. Ал жоспарда тағы ағылшын тілін енгізу бар. Бүгінгі күні 300 мыңға жуық алматылық оңай картасымен қамтылыпты. Жауаптылар желтоқсан айының соңына дейін олардың санын 700 мыңға жеткізуді жоспарлауда. Айта кетсек, қаңтар айының 11-нен бастап Алматының барлық қоғамдық көлігінде қолма-қол төлем жасау тоқтатылып, карталық төлем жүйесіне көшеді. Айдана Мейрамбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.